Астана опера театры гастрольдік сапармен Оман елінде болып қайтты. Қазақстандық өнер ұжымы 42-тің 28-і мен 30 аралығында корольдіктің опера театрында өнер көрсетті. Балет труппасы әлемдік классика жауқары Петр Чайковскийдің «Аққу көлі» спектаклінің премьерасын сахналады. Маскат жұртшылығы Астана опера театрының өнеріне қойылымға аса жоғары бағасын берген. Бұл туралы театр әртістері тілшілермен өткен баспасөз мәслихатында айтты. Аққулардың жас ханшайымы партиясын Мәдина Баспаева, Айгерім Бекетаева орындаған. Астана опера театрының ұжымы Оманға корольдіктің опера театрының арнайы шақырумен барды. Айта кетейік, Астана опера 20-ші қазан күні мерейтойлық 5-ші маусымын ашады. Жаңа маусымда Жорж Бизенің «Кармен» операсының премьерасы қойылмақ. Бұдан бөлек опера, балет труппаларының гастрольдік турлары жоспарланған. Оманға барып келгені, ол президентіміз мақаласы «Рухани жаңғыру» деген. Сол мақаланы іске асыру. Жай гастроль емес. Ол и Мариинский театрға. Енді бұрын жасыратын жоқ. Бізде шақырса, бүкіл шығындар бізден болатын. Аман болса, бүкіл шығындарын өздерін алды. Ол жақта мынау Англия, Америка, Италиядан артистер емес топтар келіп өнерін көрсетеді. Сондықтан мынау барып келгені бізге жақсы. Неге десеңіз, ертең тағы болашағы болады. 19-шы жылы, 20-шы жылы шақырып жатыр Оман.